Тұрғыни аларда мемлекеттен көмек күтетін азаматтар алдымен жергілікті атқарушы органдарға өтініш жасайды. Талаптарға сәйкес кезекке тұрған үміткерлердің мынадай бағыттар бойынша жекеменшік үймен қамтылуға мүмкіндіктері бар. Екінші деңгейдегі банктерден ипотекалық кредит алу арқылы. Қазақстанның тұрғыни құрылыс жинақ банкі арқылы өткізілетін кредиттік тұрғыни. Халықтың әлеуметтік жағынан осал топтары үшін жалға берілетін тұрғыни қорынан алу. Бұрын қабылданған мемлекеттік және үкіметтік бағдарламалар шеңберінде тұрғыни құрылысының бағыттарын іске асыру арқылы. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы үкіметінің 2016 жыл 31 желтоқсанда қабылданған Нұрлы жер тұрғыни құрылысы бағдарламасы шеңберінде азаматтарды үймен қамту жүзеге асырылып жатыр. Жоғарыда аталған талаптарды атқарушы органдар қояды, ал оларға салынатын тұрғын үйдің 50% тиесілі. Қалған 50% Қазақстан тұрғыни құрылыс жинақ банкі өз салымшыларына бере алады. Бірақ олар баспанаға мұқтаж азаматтардың бәрінде тең көреді. Біздің салымшылар біз ешқандай ондай категорияларға бөлмейміз. Иә, бізде бөлінбейді. Біздеге барлық біздің салымшыларға деген біздің қарым-қатынасымыз бірдей, талап бірдей. Тек қана біздің банктің салымшысы болу керек, және де сәйкесінше қажетті бағдарлама түріне біздің өнімдерге, ішкі банктің өнімдеріне сәйкес алғашқы жарнапұлды жинақтау керек, иә, болса әкеп салуға керек. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша Қазақстанның тұрғыни құрылыс жинақ банкі қатысушыларына қойылатын талаптар. Қазақстан Республикасы азаматтығының немесе оралман мәртебесінің болуы. Банк салымшысы болу. Соңғы 5 жылда меншік құқығында өзіне тиесілі тұрғын үйдің болмауы. Астана Алматы қаласында соңғы 2 жылда тұрақты тіркеуі болуы қажет. Бұл талап осы қалалардан үй алуға ниеттілер үшін. Үй бағасының 20%-на тең қаржыға ие болу. Төлем қабілеттілігін растау. Қолжетімді тұрғын үй алу үшін баспанадан үміткер азамат банк салымшысы болуы өте маңызды. Бастапқы 20%-дық жарнаны жинау барысы қанша ұзақ болса, ұпайыңыз да соншалық жоғары болады. Әділдік принципі болу үшін бұл жерде біз сол Нұрлы жер бағдарламасына қатысатын адамдарды балдық жүйемен бағалаймыз. Яғни балдық жүйе дегеніміз кім депозитті ертерек ашты, және де сол депозитті келісілген уақытты, мысалы, ай сайын тұрақты түрде тәртіп түрде ақшаны салып тұрды, сол кісілердің балдары жоғары болады. Сәйкесінше конкурстық негізде сол кісілердің пәтерге қол жету мүмкіндігі артады. Осындай талаптарды толық орындаған салымшы жылдық сыйақы мөлшерлемесі 5% жеңілдетілген несие ала алады. 2017 жылда тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің 4535 салымшысы Нұрлы жер бағдарламасы аясында баспаналы болды. 2018 жылдың басынан 1 қазанға дейін республика бойынша 5873 пәтер пайдалануға берілген. Нұрлы жер бағдарламасы аясында өтініш қалдыру үшін сізге сағаттап кезекте тұрудың да қажеті жоқ. Ол үшін интернеттегі баспана.кз сайт арқылы өз өтінішіңізді қалдырып, одан кейінгі әрекеттердің барлығында онлайн бақылай аласыз. Аталмыш портал арқылы баспанадан үміткерлер кез келген аймақтағы құрылыс нысандарын көре алады. Үйдің толық сипаттамасы мен сызбасын зерттеп, өзіңізге ұнаған пәтерді дербес түрде таңдай аласыз. Содан кейін сол аумақта салынып жатқан кешенге өтінім беріп, тұрғын үй сатып алушылар пулына қатысасыз. Мұнан бөлек, мамыр айында 7-20-25 ипотекалық бағдарламасы іске қосылды. Ол 7%-тік мөлшерлемеден 20%-тен аспайтын бастапқы жарнадан және 25 жылға дейінгі несие мерзімінен құралған. 7-20-25 бағдарламасына қатысу үшін азаматтарға қойылатын талаптар мынадай. Қазақстан Республикасы азаматтығы болуы шарт. Қарыз алушыда кәсіпкерлік немесе еңбек қызметінен түсетін табыс болуы керек. Қарыз алушыда үй сатып алуға, оның құрылысына немесе жөндеуге алған заемдар бойынша өтелмеген қарыздар болмауы керек. Қарыз алушыда Қазақстан Республикасының аумағында отбасының әр мүшесіне шаққанда 15 шаршы метрден аспайтын жатақхана бөлмелерінен басқа баспана болмауы керек. Үйдің ең жоғарғы құны Астана, Алматы, Ақтау және Атырау қалаларында 25 миллион теңге, өзге өңірлерде 15 миллион теңге. Мысалы, баспана құны 20 миллион теңге болатын үйдің алдын ала төленетін алғашқы жарнасы 4 миллион теңге, ал қалған бөлігі айына 113 мың теңгеден келеді. 7-20-25 бағдарламасы аясында сіз тек бірінші тұрғын үй нарығындағы, яғни су жаңа пәтер аласыз. Баспана компаниясы осыны ескере отырып, баспана хит бағдарламасын әзірледі.
Оның шарттарына сәйкес бастапқы жарна баспана бағасының 20%-нан басталады. Пайыздық мөлшерлемесі ұлттық банктың базалық ставкасы бойынша 1,75% болады. Ал қазіргі таңда ұлттық банктың базалық ставкасы 9%. Сәйкесінше аталған бағдарламаның пайыздық мөлшерлемесі 10,75% құрайтын болады. Несие мерзімі 15 жылға дейін. Бағдарлама 42 айында іске қосылған. Қазір өтінімдер қабылданып жатыр.